Қайырлы күн, студенттер! Негізгі музыкалық аспап баян пәнінің кезекті тақырыбы пьеса мәтінді талдау оң қолмен аппликатура. Бүгінгі тақырыбымыз бойынша Дембский Виктор Николаевичтің «Маленькая пьеса на украинскую тему» деген шағын пьесасын алып отырық. Енді мен қазір сіздерге композитор туралы кішкене ғана мағлұмат бере кетейін. Дембский Виктор Николаевич алғашқы шығармашылық жолы Украинамен және украин музыкалық мәдениетімен тығыз байланысты. Виктор Николаевич 1892 жылы 19 қазанда Киевте дүниеге келді. Алғашқы музыкалық білімді анасынан алады. Біз осы композитордың «Маленькая пьеса на украинскую тему» деген пьесасын қазір талдап, аппликатурасын қойып жұмыс жасайтын боламыз. Ең алдымен сіздерге пьесаға шағын анықтама бере кетейін. Пьеса бұл шағын көлемді аспаптық, лирикалық және виртуоздық шығарма. Міне сіздерге анық көрініп отса, шығармамыз 2:4 өлшемінде жазылған. Тональдығы ля минор. Ешқандай кілттік белгілер өзгермейді. Аяғына дейін шығарма ля минор тональдығынан басталып, ля минор тональдығында аяқталады. Енді нотаға мән беріп отсаңыздар, ең алғаш екі такты бізде кіріспе. Тек сол қолда беріліпті екі такты. Содан кейін бізде әрі қарай әуен жалғасып кете береді. Мына жерде көптеген штрих белгілері бар. Шығарманы әсем дейтін, көркем дейтін көптеген белгілерді көріп отырсаңыздар, мінекей легато, стаккато, мына жерде міне форшлаг деген белгі бар. Соның барлығы осы белгілер шығармамызды әсемдеу үшін қойылған. Енді қазір сіздерге түсінікті болу үшін шығармамен танысып, оң қолын бөлек, сол қолын бөлек, ең алдымен ойнап беремін. Аппликатураларына, дыбыстың дұрыс бағытта жүруіне мән беріп отырыңыздар. Шығарманы оң қолын жай темппен ойнап беретін боламын. Сіздер саусақ реттіліктерін мұқият қарап отырыңыздар. Бірінші міне ля дыбысы, одан кейін ми дыбысын аламыз. Үшінші саусақпен ля дыбысы басталады. Санап ойнаймын. Раз, два, и, раз, и, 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 два, и, раз
и, раз и, два и. Мен сіздерге шығарман түсінікті болу үшін аппликатурасын толықтай жазып, сіздерге WhatsApp желісінен жіберетін боламын. Қазір сіздерге шығарманы толықтай соңына дейін екі қолмен қосып ойнап берем. Мұқият тыңдап отырыңыздар. Сіздерге енді барлығы түсінікті болатын болса, сіздер үйден бүгінгі өткен тақырыбымыз бойынша мәтінді аппликатурасын мұқият қойып, мұқият дайындалып, видео жазбамен маған түсіріп жібересіздер. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.